Елімізде 2,5 мың адам қару сақтау тәртібін бұзған. Мылтық ұстауға рұқсаты болса да, оны баладан алшақ қойып, қол жетпейтін жерге қоймайтындардан қаруы бірден тәркіленіп алынады екен. Ішкі істер министрлігі 14 тамыздан бері қару ұстайтындардың үйлерін аралап, ереженің сақталуын бақылап жүр. Тәртіп сақшыларының санағы бойынша заңсыз айналымда жүрген 348 қару табылған. Жалпы Қазақстан бойынша 2 миллионға жуық пәтер, 226 мың саяжай мен 35 мың шаруа қожалықтары тексеріліпті. Құжаты бола тұра, оны дұрыс сақтамағандарға айыппұл салынған. Ал оны қайтарып алу үшін басынан бастап емтихан тапсыру керек. Қару алатын адамдар біріншіден бізде арнайы тесттен өтеді, тапсырмадан өтеді, динамаға барып тапсырма тапсырады, содан соң бізден рұқсат алады. Сейптің 3 сантиметрге дейін қапталғанын жөнінде, сейптің стенаға бәрінен бізден кеп тексереміз, видеоға түсіріп, тексеріп, содан кейін біз баянат жазып береміз. Қару алуға болады деген. Сол қарудан кейін бұлар біздегі басқармадан қару алатын неге барып, олар өткізеді баянатты, сол баянат арқылы қару алады. Жалпы мұндай рейд қаруды дұрыс сақтаудан бөлек ішкі істер органдарында тіркеуде тұрған азаматтардың тәртіп бұзбауы, толық емес отбасын тексеру бойынша да жүргізіледі. 42 айының соңына дейін жалғасатын бұл шара барысында заңсыз көшіп келгендер де анықталып, жаза қолданылады. Рейдтің өзі республика бойынша 14 тамызда басталды. Осы шара кезінде учаскелік полицейлер аулаларды, пәтерлерді тексереді. Профилактикалық тіркеуде тұрған азаматтардың белгіленген уақыттан кейін үйлеріне немесе қаладан шығып кетпеуін қадағалай. Рейд жұмыстарына 11 мыңнан аса тәртіп сақшысы мен мыңға жуық ерікті жұмылдырылған.